2 қыркүйек алғашқы жолдау басты 5 бағыт тарам-тарам тапсырма. Мемлекет басшысы қауіпсіз әрі құқықты Қазақстанды құрудың алғы шарттарын айтты. Экономиканы дамыту, инвестиция тарту, бюджетті үнемдеп жұмсау, қазақтың жанды жері жерде ешкімге бермеуге де уәде етті. Мемлекет басшысы ретінде тағы да мәлімдеймін. Жеріміз шетелдіктерге сатылмайды, оған жол берілмейді. Бұл мәселе бойынша қауесет таратуды доғару керек. Бірақ жерді тиімді пайдалануды қамтамасыз ету біздің міндетіміз. 6 қыркүйекте Қасым-Жомарт Тоқаевтың тікелей тапсырмасымен құрылған ұлттық сенім кеңесінің алғашқы отырысы өтті. Алғашқы отырыстың өзінде де аз нәрсе айтылған жоқ, соның бірнешеуін Айдос Сарым айтқан. Ол 5 заңға өзгеріс енгізуді тіпті қайта жазып шығуды ұсынған болатын. Бұл заңдар, атап айтсақ, митингілер туралы заң 1995 жылы қабылданған, 2002 жылы қабылданған саяси партиялар туралы заң, 99 жылы қабылданған бұқаралық ақпарат құралдары туралы заң, бағынан соры көп 95 жылдан бері мың жамалған сайлау туралы заң. Ал бұл сол ұлттық сенім кеңесінің 2-ші отырысы. Президент бейбіт жиындар туралы заң жобасы жөнінде айтты. Президенттің сөзінше мемлекетке өз позициясын көпшілік алдында айтатын азаматтарға дұрыс қарайтын кез келді. Тағы бір саяси жаңалық, саяси партия құрғысы келетіндер енді 40 мың қол жинап жүрмейді. Ол 2 есе қысқарады. Президент айтып отыр, бұл біз митингке шығудың, өз ойымызды білдірудің мәдениетін қалыптастыруымыз керек. Митинг мәдениеті дегенді айтқан болатын. Бұл жерден тек қана митингке шығатындардың құқығы ғана емес, жауапкершілігі бар екенін айтып өтті. Мысалы, митингтің негізгі талаптарының бірі қоғамда басқаларға кедергі жасамау, немесе мемлекеттің, жеке адамдардың мүлігіне мысалы зиян тимеу мәселесін айтып өтті. Бұл өте жақсы бастама.